Сирияның Хомс қаласында көлік жарылып, 22 адам қаза тапты. Марқұмдардың барлығы бейбіт тұрғындар. Тағы 70-тен астамы жарақат алған. Олардың көбі ауыр жағдайда. Бұл туралы жергілікті аурухана қызметкерлері хабарлады. Жарылғыш заттың көлікте орнатылғаны анықталды. Оның жанында тұрған газ баллонының күлі көкке ұшқан. Бұл лаңкестік әрекет Аляхли ауруханасының маңында болды. Сол жерде тұрған ғимараттар, дүкендер мен көліктерге зақым келген. Экстремистік әрекеттерді әзірге ешбір радикалды ұйым өз мойнына алған жоқ.